Жаңа жылдан бастап елімізде тауарларға ілеспе жүк құжаттарды ресімдеу бойынша пилоттық жоба іске қосылды. Кәсіпкерлер Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде тауар тасымалдау үшін толтырылатын ілеспе құжаттарды енді үйде отырып ресімдей алады. Салық төлеушілердің өтініштеріне байланысты пилоттық жобаны енгізу мерзімі қайта қаралды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің өкілі баяндады. Салық төлеушілер тарапынан көптеген өтініштердің түсуіне байланысты тауарларға ілеспе жүк құжаттарды рәсімдеу бойынша пилоттық жобаның мерзімі қайта қаралды. Жеке-жеке тоқталып өтсек, акцизделетін тауарлар бойынша және Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен жүктерді әкелу мен әкету бойынша 2021 жылғы 1 шілдеге дейін ұзартылды. Сондай-ақ виртуалды қойманың тауарлары бойынша жоба мерзімі 1 қарашаға дейін. Салық төлеушілердің ұсыныстарын ескере отырып, бірқатар жеңілдіктер қарастырылған. Біріншісі, акцизделетін тауарларды алғанын растауды қоспағанда, тауарларды бөлшек саудада өткізу алушылардың міндетті түрде растау алып тасылады. Келесі айдың 10-нан кештірмей, айынан барлық сатымдарды бір рет виртуалды қоймадағы қалдықтарды дұрыс көрсету үшін бөлшек сатушының тауарларға ілеспе жүк құжаттарды ерікті түрде рәсімдеу тетігі енгізіледі. Тағы бір жеңілдік салық төлеушілер тауарларға ілеспе жүк құжаттары негізінде не оған байланыстырмай электронды шот фактуры құру мүмкіндігін қолдана алады. Барлық мәліметтердің сәйкестігі автоматты түрде тексеріледі. Сонымен қатар тауарға ілеспе жүк құжаттарымен байланысты бірқатар операциялар оңтайландырылады. Мәселен, бөлшек сауда жасайтындар үшін тауарларға ілеспе жүк құжаттарын рәсімдеу міндетті емес. Техникалық проблемалар болған жағдайда тауарларға ілеспе жүк құжаттарды рәсімдеу немесе байланыстыра отырып, оның ішінде ерікті тауарлар бойынша электрон шот фактура жазып беру мерзімі әкімшілік жауапкершілікті алып тастау мақсатында техникалық проблемаларды жою кезеңіне ұлғайтылады. Көлік құралымен кез келген тасымалдауды қолданбай жүзеге асырылатын жеткізулер бойынша алушын тауарларға ілеспе жүк құжаттарды растау мерзімі электрон шот фактураларға жазып беруге жауапты әкімшілік тұлғаның белгіленген мерзімнен кеш тындауынан алдын алу мақсатында күнтізбелік 10 күннен болып белгіленеді. Бұл ретте тауарларды көлікпен кез келген тасымалдаған жағдайда растау мерзімі 20 жұмыс күні сақталады. Төртіншіден, көтерме саудада өткізуді жүзеге асыратын жекелеген салық төлеушілердің тауарларға ілеспе жүк құжаттарды рәсімдеу мерзімдері неғұрлым кеш мерзімдерге ауыстырылады. Жалпы пилоттық жоба 2021 жылғы 1 наурыздан бастап тауарларға ілеспе жүк құжаттарын міндетті енгізуге жұмсақ көшу үшін жүзеге асырылатын болады. Айта кету керек, пилотты жүргізу кезінде әкімшілік жауапкершілік шаралары қолданылмайды. Динар Жұмабекқызы, Алтынбек Нұшқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.